бюджеттегі ұлттық валюта бағама долларға шаққанда өзгерді бұған дейін 420 тенге жиырма теңгеге теңескен 425 ақшасы болып белгіленді бұл туралы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері қайта қаралған үкімет отырысында айтылды ал мұнай бағасын барреліне еліне 35 доллардан біраз көтеріп 50 долларға деп белгіледі касседе бүгін доллар 430 тенге, теңге еуро 518 тенге, рубль 5 теңге теңесті